Так, bugungi temamiz boshlaymiz. Hammaga assalomu alaykum. Yana bir bor mani ismim Nasiba. Mana shu kompaniyani aktivniy partnyori ham investor hisoblanaman. Hozir prezentatsiyani shundoq qo'yib oling, 5 minut. Kompaniya haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, bugun ulanjitsa qilaman, xudo xohlasa yarim soat 40 minutga hamma narsani tushuntirib berishga harakat qilaman. Endi bizda kompaniya bilasizlar katta, to'rtta yo'nalish. Так, минуточку. Так, мне больно. Бізаны компаниямыз британский инвестиционный фонд S Group хысапланады. Компанияны 2 ел олдынгі ісіні Sincere System компаниясы болген. Немеге болген, бұны ем шарқа бұтып кетемен. Упайтты компанияны йонарышы, іштап тұрген йонарышы бітті болген. Hozirgi kunda ishlab turgan yo'nalishi to'rtta. Ya'ni to'rtta kompaniya bitta S Group ostida ro'yxatdan o'tgan. Ya'ni to'rtta kompaniyani to'rtta yo'nalishi, yurisdiksiyasi bo'lmay hammasi har xil joyda. Birinchi anaqaga o'tadigan bo'lsak, birinchi Forex Market o'tadigan bo'lsak. Так. Men o'tkazib prezentatsiya qilaman. Nima uchun вообще investitsiya qilish kerak? Kim nima deb o'ylaydi? Nima uchun investitsiya qilish kerak? Hozir yoshligimizda biz, yoshligimizda u qanaqa 30 dan to 40 gacha biz ishlab investitsiya yig'olsak, kapitalizatsiya, то есть o'zimizga shu kapital yig'olsak, o'sha kapitalimizni avloddan avlodga o'tkazamiz. Ya'ni avloddan avlodga o'tkazishi ham o'zini tartibi bo'ladi, chunki misol uchun siz ishlagan pulingizni sizni ketingizdan boshqarib ketadigan, ya'ni sizni ko'paytirgan kapitalingizni boshqaradigan insoningiz kelajakda bo'lmasa, u kapitalizatsiya bir teng bo'ladi. O'shaning uchun biz hozirgi kunda ishlab kapitalni yig'ib, ishonchli qo'llarga kapital topshirsak, kapitalimiz avloddan avlodga o'tish ehtimoli bor. Uyam bo'lsa, albatta bu narsaga o'qish kerak, ozgina izlanish kerak. 2-3 institutda o'qib bitirish shart emas. Bu narsaga investitsiya qilish uchun ozgina xohish bo'lish kerak. Odamzod haqiqatdan qo'ygan maqsadi bo'lish kerak. O'zini o'sha nimadir har bir insonni o'zini orzusi bo'ladi, o'zini maqsadi bo'ladi. O'sha maqsad orzusi sari intilgisi kelsagina o'zini kelajakdagi kim bo'lishini o'zi hal qiladi. Endi keladigan bo'lsak, biz endi nima uchun investitsiya qilishimiz kerak? Investitsiya har bir insonga kerak, kelajak uchun. Investitsiyalarni turi har xil. Ko'rib turibsiz, nedvijimost sohasida investitsiya bo'ladi, bank sohasida, qimmatbaho metallar, ya'ni tillar, ценные бумаги, bu degani aksiya, obligatsiyalar, yana kripto rynok bor i forex yo'nalishi bor. Именно shu yo'nalishdagi investitsiya kiritsanglar bo'ladi. Ayni damda bizda ishlayotgan yo'nalishlardan bittasi bu Forex Market yo'nalishi. Ikkinchi yo'nalishimiz bu kripto rynok, то есть kriptovalyuta o'zimizni, kriptovalyutamiz bor, pul birligimiz bor o'zimizni. O'sha pul birligini sotib olib, bemalol unda ham oylik daromad olsanglar bo'ladi. И ценные бумаги, облигации, ya'ni aksiya obligatsiyalar sotadigan yo'nalishimiz ham bor, bu IPO yo'nalishi. Birinchi endi hozir Forex Market yo'nalishidan boshlaymiz. Hozirgi kundagi bizani hamkorlarimiz, ya'ni siz va bizga o'xshagan investorlarimiz 40 ming dan oshdi. 142 ta davlatda investorlari bor. И плюс yana bu yerda 20 ta plusim yuridik lisso bor. Yuridik lisso bu korxona har xil organizatsiyada, ya'ni bu kompaniyaga investitsiya kiritgan. Demak, oddiy fizik lisso emas, yur lisso ham kirib bemalol kompaniyada o'z kapitalini ko'paytirsa bo'ladi. Данный момент bizda 75 ta davlatda hamkorlik qilish rejalashtirilgan. Официальный офис Қазақстан, Россияда бар,
Эстонияда рәҗәләштерелгәндә, Қазақстанда 2-3 офистарымыз бар. Кейген бұл йоналыш курсылы болады, компания 4-ті йоналышыны официальный ройхаттан отқазген. Бұл юрисдикциясыны өзі, агер текшерілі деген болса, бұны бітті өзіге бір ярым саат уақыт кетеді. Лекен компания хар бір өзіні юрисдикциясыны сынка арқылы беймір ол, регистрационный номер арқылы беймір ол компанияны текшер олесі. Яғни компанияны Великобританияны Англияда, Великобританияда Лондонда ройхаттан өткен. Компанияның беймір ол сылқы қолдырамыз, текшер ол шейлі мүмкін. Компания өзіні отчетларыны қар елі топшырады, то есть қар елі топшырады, чүнкі бұл аншурны зонады жөйлешке. Аншурны зоны дегені бұл қар елі өзіні отчетіні обязательно топшырыш керек, и бұдты бізі көшіген налог тартыбы болады обязательно. Қар бұл давлатты өзіні қонын қойдалары бөгендек, Великобританияның қонын қойдаларге роя қыған қолды, компания өзіні налогыны, өзіні отчетларыны вақытыда топшырып тұрады. Так, кейген. Компанияны өзінің уставной капиталы бар, яғни компания очелешіден алдын, уставной капитал кіргізілген. Уставной капитал бұл компанияның өзінің капиталы, бұл бұрудай егілмеген пүл. Өзінің капиталыны просто так қойып, кейген, гарол сұфатыда қойып, кейген компанияны ройхаттан өткізішкен. Company House-тан өткен, и Лей деген организациядан өткен. Лей деген организация бұл жүді күчілі организация. Өткен, мысал үшін шарашкина контораларға кіріп, шында өтіп кете алмайды регистрациядан. Бұны обязательно күшті тексеру бар. Так, енді йоналыштарымызға келедіген болсек, Forex Market йоналышымыз. Forex Market дегенде көплі түшінчеге еге емес. Біздің партнерларымыз түшінчеге еге болушы мүмкін, лекен умуман трейдинг йоналышын түшінмейдіген, Forex йоналышын умуман түшінмейдіген, дүния мәулі базарын білмейдіген адамларға бұл нәрсе еңгелі. Ошан үшін оддай тілді, сода тілді түсіндіретін болсам, Forex Market-те бүтін дүния валюта бірлігі параларында алды-сатты болады. Яғни өзімізді тілде айтатын болсақ, көшедегі валютшыларымыз неме іс қылатын болса, айнан құдды шу іші Forex йоналышында алды-сатты болады. Айнан Forex платформасы дүния мәулі базары бүтін дүниядегі пулларын алды-саттысы бұна шоғырланады. Яғни бұдды определенный 2-3 валюта емес, бұдың дүнияның валютасына алды-саттысы болады. Айнан бізаны компания инвесторлеге шоқа таклиф білін шыққан, қар бір инвестор 100 доллардан бошлап инвестиция кіртсе болады, 1 миллион доллар кечен, айнан шу йоналыш бойынша 1 миллион доллар кечі кіргізсе болады. Ортада компания ұпылы Forex Market йоналышы, яғни саудаға үші пүл білін кірады. Саудаға кредит алып кірілмейді, саудаға айнан бізге әлсілеге оқшыған инвесторларына пүлі білін кірілді. Беймір ол қар бір инвестор 100 доллардан бошлап өзіні капиталыны еғсі болады. Чүнкі бұл дүния мәулі базары, мысал үшін бұл ертек өпіліп кетедіген проект маз. Чүнкі дүния ұқытсады өлмі бұнчы, Forex платформасы ешқачан өпіліп кетмейді. Forex платформасы өпілмегеннен кеген автоматым бізаны компаниям ішілі ұрады. Пассив дарамат осейлі болады беймір ол. Компанияны анализ қылшылы үшін компанияны ажырат алшылы керек. Компанияны, яғни оддей компанияны бұнақы йоналыштеге компанияны жүді көп, хайп компанияны көп, яғни өзі кече пирамида қылшады, лекен бұнақы жой кечен, савдо кечен кірілмейді. Бұнақы компанияны бар. Айнан әтіп өтмоқчыма, онақы компанияны білін бұ компанияны адаштырмейді. Бұ компанияны имком бар үші ізнанып, өзейлі қыдырып көрейлі. Хаммада YouTube каналы бар, мысал үшін. Хамма беймір ол интернеттен файдалан олиды. Интернетке беймір ол ясылы болады. Forex Market, нема деген. Инді Forex ясылы бұтын малымат шықып келеді. Агер өзейлі де түшінші болмасыйлі, интернеттен файдалансыйлі болады беймір ол. Именно машинты ештен сөз елі сіліге, мысал үшін бейгені сөз болсы, беймір ол сілі оны расшифровкасыны интернеттен қарап білвасы елі болады, органсы елі болады. Форекске бұтын дүниадегі адамлы кіріп сауда құлы олиды. Яғни бұл қатты организация кіріп сауда құлышы шарттамас. Форекске ене кімлі кірады? Форекске банк йоналышы кірады, именно банковский сектор кірады. И финансовый организация кірады.
Ya'ni bizani kompaniyaga o'xshagan kompaniyalar ham bemalol kirib savdo qilib, o'zini daromadini, kapitalini oshirsa bo'ladi. Endi bank qatdan pul birligini aniqlab oladi o'ziga. Misol uchun banklarda ahamiyat bergan bo'lsangiz, har bir bankda valyuta birligi har xil. Misol uchun Davr bankda dollar boshqacha narx, ipotekada boshqacha narx, ipak yo'lida boshqacha narx. Keyin markaziy bankda boshqacha. А бу нарсани олди соттисини именно фиксированный суммани аниқлаб берадиган жой бу Forex бўлади. Именно дунё молия бозоридагина бу нарсани аниқлашади. Ана ундан кейин марказий банк Forex'дан шунақа валюта пул бирлигида сотиб олади определённый суммада и ўзини ўша частный банкига или ҳукумат банкига тарқатади. Ҳукумат банки устига ўзини хоҳиши қанча қўяди. Устига қўйиб одамларга тарқатади. Misol uchun biz bankka 100% ishonamiz, borib bankda pulimizni almashtiramiz. Misol uchun boramiz, shu odamlar bor, bankka vklad ochib qo'yadi o'zining pulini, qanchadir определённый pul qo'yadi. Bank qatdan oladi foyda. Bank odamlardan investitsiya yig'adi, investitsiya emas, vklad yig'adi i odamlarga xuddi o'sha pulni odamlarga vklad, ya'ni потребительский kredit deymiz, kredit tariqasida tarqatadi. O'shani hisobidan bank spekulyatsiyani hisobidan pul ishlaydi. Ya'ni odamlarga godovoy taklif bilan chiqyapti 8%, 10%, qatidir maksimum bo'lsa valyutniy bo'lsa 23% beradi. A odamlarga потребительский kredit eng arzoni 20-25% dan 30-35, 40-45 gacha tarqatadi odamlarga. Ana o'shani razinsasida bank o'zini foydasini oladi. Endi Forex market yo'nalishiga $100 investitsiya qilsa bo'ladi bemalol. Savollarni oxirida beramiz. Bemalol $100 investitsiya qilsa bo'ladi. Bu yerda ikki xil daromad turi bor. Ya'ni bitta yo'nalishda ikki xil daromad turini olsangiz bo'ladi. Ya'ni birinchisi bu kattaroq pulni qo'yib, har oy daromadni yetsangiz bo'ladi. Kattaroq deganim bu qanaqa? Kimdir 2000 qo'ygan, kimdir 3000 qo'ygan, kimdir 50000 qo'ygan, kimdir 100000 qo'ygan. 1 million qo'ygan odamlarimiz ham bor. O'shanga yarasha deleniya doходность bo'ladi bizda, ya'ni kompaniya hamma ishni o'zi qilyapti. Savdoga kompaniya o'zi kiryapti, savdodan prebil bilan o'zi chiqyapti. Har oylik otchetini kompaniya topshiradi, hammamizning kabinetimizda bor. Investitsiya kiritganlar bu narsani juda yaxshi biladi, investitsiya kiritmaganlarga ro'yxatdan o'tgandan keyin har bir odam o'zini nomiga shot ochgandan keyin o'sha shotga pul haydagandan keyin depozitiga qarab investitsiya kiritadi. Xo'p, $100 bo'lsa, xo'p, 500, xo'p, 1000. I определённый деление доходность bizda bor. Hozir o'sha деление доходности ham ko'rsataman zarno. Mana o'sha $100 qo'ygan pulingizga 52 yil ishlaydi. Ya'ni bu qanaqa? Kompaniya misol uchun bir oyda 12% savdo bilan chiqdi. Bir oyda 12% savdo bilan. O'sha 12% $100 ga $12 degan. O'sha $12 dan $6 kompaniya o'ziga oladi, chunki hamma ishni o'zi qilgan uchun. A siz investor bo'lganingiz uchun teng yarimni olasiz. Ya'ni $100 da 52 yil. To $499 gacha kompaniya 52 yil ishlaydi sizlar bilan. Shartnoma ro'yxati 1 yilga qilinadi, 12 oyga sizdan shartnoma tuziladi. Har bir inson bilan summani, то есть определённый сумма, оно количествосида не имеет значения. 12 oyga договор qilinadi. 12 oydan agar договор oldin siz narushat qilib pulingizni yechmoqchi bo'lsangiz, ya'ni tanasini yechmoqchi bo'lsangiz, u yerda komissiyasi ham bor. Komissiyasiga hozir to'xtalib o'tamiz. Hozir men otchetini aytmoqchiman. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, tepa qatorgi ko'k yozuvdagi hammasi investorga bo'linadigan qator. Pastki qatori hammasi bu kompaniya o'ziga oladigan foyda. I bu yerda summa. Misol uchun $500 pulingizga ro'yxatga $500 qo'yib olsangiz, $1000 bo'lsa ham, to 1.5 ming bo'lguncha 60 ga 40 ishlaydi. 60% foyda sizlarga, 40% kompaniya o'ziga oladi. 1.5 ming bo'lsa, deleniya doходность avtomatik o'zgaradi. 65 ga 35 ishlaydi. Ya'ni 65 sizlarga, 35 kompaniya o'ziga oladi. 5 mingda 70 ga 30 ishlaydi, 10 mingda 75 ga 25 ishlaydi, 25 mingda 80 ga 20, 50 mingdan i vyshe uzhe 85 ga 15 ishlaydi. Bu degani 85 foydani maksimalnisini siz olasiz.
минималисыны компания өзіге алады. И бұтты статистика деген нәрсе бар. Статистикаға алақыда итібар бершілені сөремен, чүнкі статистика бұл бухгалтерия деген. Хар бір компанияны өзінің рыбачыланышы үшін обязательно отчеты болыш керек, историясы тазы болыш керек. Бізан историямызан, мәрмәші отчетымыз, бухгалтериямызан, мәрмәші статистикамыз. Яғни 2019 елді компания бұл йоналышы башлагенде, хар ойге 15,5-дан тоғыры кеген дарамад. 2020 14,5-дан тоғыры кеген. 2021 12-10. 12-14-дан тоғыры кеген. Демек, бұдды хар бір ойге хысапланғады. Демек, бұдды фиксированный сумма йоқ. Яғни бұдығаны хар ойге 12%-дан алысты дегенімаз. Бұдығаны савда ойге қарап. Елі, 12 айы, елігіні көпейтіріп, 12 айы болгенде, мәні мәші дақуттан шыққан, хар айге. Бір ай 8% болшы мүмкін, бір ай 9% болшы мүмкін, бір ай 15% болшы мүмкін, бір ай 10% болшы мүмкін. Бұл савда, савдада хеч кім етамейді. Мәмінші савда болады деп, хеч кім гарантия бермейді. Енді мәні мәні статистикаға алақыды еті бар берісілі. 2019-дегі статистика бұл, елі бошынан, феврал айдан бұлген статистикасы, бір мәттейім компания минуске екмейім. Яғни бұл савда. Савда өгерлейім, бір күн, мысал үшін, савдасы яқшы болады, кенші күні ұмын адам кірмасдеге мүмкін. Чүнкі бұл бізден зависит қымейді, бұл савда. Мәні мәмті көрсейлі, ең кәм савда бізді 8% бұлген. И алдынгі ай, бұл алдынгі елі савдасы феврал айда 8% бұлген. И бізді бұл ел март айда 8% савда болды. Савда оланы әмәсіні әтчеті сіләні өзіңіні личный кабинетілі де болады. Личный кабинетті бір вақыт апсейлі кіріп, беймал ол көрсейлі болады. Бұл асаса мақаз көрвамын өзімізі инвесторлейген. И енге кірген адамдайын құдышынақы болады. Обязательно хар бір торговы историясы өзіңіні личный кабинетілі де болады. Так, бұл Forex Market өналішейді. Енді сложный процент үшін тұрама. Хар ой дарамады етсейлі болады. Неч пүлге неч пүл фойыз чықшыны мәсіліге үшін тұрып өтемен. Бұнысы уже сложный процент. Сложный процент қанақы ішлейді. Бұд кесілі сумма қоясылы, мысал үшін 500 доллар қойдейлі, үш ел ұмыман пүлілеге тейме дейлі. Бір ел пүлілеге теймегенде 1100 доллар болады. Бұл қанақы болады деген сауал еліге, мәні мәмітті әтчет тұрыпты. Бұл приблизительні язылген әтчет. Бұл әтчет статистикадан алып язылген. Приблизительні. Бұннан кемен болышы мүмкін, бұннан копан болышы мүмкін. Бұл сауда еш кім ішінісі дейамейді ондынан. 500 пүлігі бірінші айда, мысал үшін 36 доллар ішлеген болса, кенгі айдан 536 доллар болып ішлеп кетеді. 536 доллар кен 39 болса, өші еңі өші тәнеге қошылып кетеді. 575 доллар болып ішлейді. Мені мәші тарызды, хар бір тоф өткен, тойыз ойма-ой үші өткен дарымын тәне білен бірге ішлейді. Өшінде бір ел, ұмыман сумма кеттей мәселі, бір ел дауымыда 1100 доллар атрафыды боларкен. Икінші еліге өте деген болсайды 2800. Яна етімен, бұл әтчеттен алынген қысап кітап. Бұндан кен, бұндан көпен болшы мүмкін. Үшінші еліге өте деген болса, өже 7100 доллар болады, 500 доллар пүлейді. Бізі де қазір инвесторларымыз үші де көплі инвестиция қып қойген. Яш болылеге, мысал үшін шот ашып инвестиция қып қойгенміз. Енді құды қалысы, яны елгі чуатты, детский аккаунт деген анықайын болады, елгі қойлады құды қалысы. Бізан үші дорожный картамызды бар. 7 яштан болған болычылеге, беймірол фиклат ашысыйлы болады. Бұл банктан мимметті выгодны болады, чүнкі банк сілеге қадамой 8%-дан 23% кечуін берсі. Бұдты хар ой дарамадыйлен кечсейлі, бұрыз 10% алысылы қадамой. Әгер сложный процентті просто тәшәп қойып, ұны көпейтірі деген болсайды, 150-ден 250% кечуін беймірол дарамад алышыйлы болмүмкін. Қадамой. Так, енді. Бұл 1,5 мінні расчеті, 1,5 мінді
$1.5 million pul qo'yib olsalar, bir yil davomida tengmay olsalar, boy aytganimdek tartibda ishlaydi. Har oygisi tanasi bilan birga ishlaydi. И bir yil davomida 1.5 ming pulingiz 3700 atrofida bo'ladi. Ikkinchi yilga o'tadigan bo'lsa 9800 dollar atrofida, uchinchi yilga o'tsa 27900 bo'lar ekan. 1.5 ming pulni misol uchun shunaqa odamlar bor, 1.5 mingni ham просто такка qarzga ham berishadi. Siz bir yil o'zingizga o'zingiz qarz bering, mana shu summani. Bir yil davomida bemalol keyin bir yilda bu tanani bemalol chiqarib olsanglar bo'ladi. Ana undan keyin foydani yog'iga ko'paytirsanglar ham bo'ladi. Unaqa varianti ham bor. Ya'ni bu narsani o'ziga sizlar уже вклад ochsanglar, varianti juda ham ko'p. Bu 5000 ni сложный процентдаги расчёты. Bu yerda $5000 qo'yib olsa, 3 yilda $127000 bo'ladi. Bu degani 5000 ni sizlar 3 yilga ketidan chiqardinglar degani. Ya'ni o'sha bu kimdirga sizlar qarz berib yubordinglar 3 yilga 5000 pulinglarni, 5000 pulinglarni 127000 qilib 3 yildan keyin olasizlar. Bu menimcha juda ham zo'r taklif, chunki bu сложный процентda aynan Amerikada, Yevropada nimaga millionerlar ko'p degan savolingizga mana mana shu nima deydi, сложный процент bu javob bo'la oladi bemalol, chunki amerikaliklar ham, Yevropadagilar ham сложный процентni $100 mohiyatini juda yaxshi tushunadi. $100 ularga juda qadrli, chunki $100dan $1,000,000 qilishga aql yetgan odamga bu сказка deb tuyulmaydi. $100dan именно $1,000,000 qilgan odam millionta Amerikada, Yevropada, bizani Aziya немножко nima deydi, moliyaviy savodxonlik bo'lmagani uchun ham, bizga bu narsa yengillik bo'lgani uchun ham odamlar bu narsani hazm qila olmayapti. Endi men bitta narsani aytib o'tmoqchiman shu joyda. Hozir boy aytganimdek, juda ham ko'p loyihalar bor, investitsion loyiha, lekin hammasi ham nadejni emas. $100 pulingizga, misol uchun, bu kompaniya bir yilda $40-50 beradi atiga qo'shib. А вот шунақа хайп проектлар бор, $100 пулингизни $300 қилиб беради. 1 ойда, 2 ойда. $100ингизни $800 қилиб беради. Мана викторина очилди. Яқинда ҳамма мана тушди викторинага. $100 пулга $800 20 кунда қилиб беради. Ўзингизлар ўйлайлар, ҳеч ким сизларга $100, $800 ҳеч ким қилиб бермайди. Бу вообще бўлмаган нарса. O'zingizlar $100lik savdoga pul tiqib, o'sha $100 pulingizni $800 qila olasizmi, misol uchun sizlarga savol. Bu narsani hech qanaqasiga iloji yo'q. Agar hamma shunaqa qilib boyib ketganda, butun dunyoda umuman kambag'al bo'lmasdi, hamma boyib ketadi. Bu narsani umuman ilojisi yo'q. Bu umuman ilojisi yo'q narsa. Bu qanaqa bo'lishi mumkin? $100 sizdan oladi, yana 8ta odamdan $100 oladi-da, tepadagi odamga $100 beradi. Yana 8tasini ketidan 80tasi keladi, har biridan $100 olib, 8ta odamni yopadi. Bu degani chisti piramida mana shunaqa tarzda, mana shu tartibda ketadi. Bizani pulimiz konkretna nadejniy fondda, biz nadejniy fondga investitsiya qilganmiz. Investitsiyamizni har oyki, har kunlik otchyotini qo'limizga olamiz, bemalol ko'rib tura olamiz. Nadejniy deb aytayotganimga sabab, chunki men bu kompaniyani juda ham chuqur o'rganib chiqqanman. Bu kompaniyani 1 yil oldin bu kompaniyaga pul qo'yganman o'zim, 1 yil oldin pul qo'yganman va bu kompaniyani o'rganib chiqqanman. То есть 6 oy davomida men bu kompaniyani izuchat qilganman. Sizlarga o'xshab vebinarlarni o'tkazib yubormaganman. Vebinarlarga obязательно kirardim. Bitta vebinar qo'yib yubormasdim. Katta-katta liderlar, katta rangli yopganlar, bu narsani top liderlar bor bu kompaniyada, partnyorskiy programma bilan ishlaydiganlar. O'shanaqalardan intervyularni ko'rganman, vebinarlarini, master-klasslarini ko'rganman. Hech narsani men mima shunda o'tkazib yubormasdim, ko'rardim hammasini. Qunt qilib ko'rardim, o'rganardim, o'zim izuchat qilardim, bilmagan so'zimni internetga yozib o'rganardim. Ya'ni o'zim ustimda ishlaganim uchun ham bu kompaniyani hozirgi kunda yaxshi tushunaman, yaxshi bilaman. O'shaning uchun ham o'zimizni hozir lichni bu kompaniyaga qo'ygan pulimiz уже $50000ga yaqin pul bizga kirgizib qo'yganmiz. Ya'ni $50000 bizga bitta yo'nalishga kirgizib qo'yganmiz, почти to'rtta yo'nalishda bizda investitsiya bor.
Bu Forex market yönelişiydi. Emine Forex market'te adi sadda tırbına getirilen bu ise burası da pulüyle bar, sen 100 dolar mı 200 dolar mı pulüyle bar. O yastık tegede sen pulüyle kopaymıydı, bu 100 faiz. Uşan çün yastık tegedegi pulüylerini alıp, uzile gişot açıp, fıklatka kop koyasın. Boldu. Ana uşa kop koygen pulüyle yılla devamı da kopayan. Bu narsiga burası işanış gerek, iyi kadem koyuş gerek. Cüratli buluş gerek. Так, кейін майнинг yo'nalishini aytib o'tmoqchiman. Bu Forex market yo'nalishida, Forex market yo'nalishini maslaga tushuntirib berdim deb o'ylayman, qisqacha bo'lsa ham, chunki 100% informatsiyani hech kim birinchi bu 100% informatsiyani qabul qila olmaydi. O'shaning uchun minimalni qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilyapman. Ikkinchi yo'nalishimiz bu mining yo'nalishi, то есть kompaniyani o'zini kripto kashloqi bor. Крипто, мировой кошелек бор. От крипто кошелек и фиатный кошелек тем более, чунки евро-доллар саклашан мумкун и монеталаниян переводы блян бемалол операциялан амалга оширса или болады. Дуньяда, мисал чун, шнака вазиятли боп қаватты, мана хаз Украинада уруш кетуатты. Банкта узуны пулы борлы, банка чопады. Электронный кошелек удобный томоны, сізді бүтін дүниодан тұрып электронный кошелек келеді, интернет бұсы болды. Бүтін дүниода сізді оны арсан ішті талесті. Бүтін дүниод. Холлеген бұрчек келеден тұрып, остырфтан тұрып болсайым, сізді беймір өркіл ечеп ішті талесті. Шынақы қабілетке еге кошелекларымыз бар. Кеген, өзіні крипто монетасына шығарген. Монетамызам, қазіргі күндегі саудадегі монетамыз 10 миллион. 10 миллион ашық шығармеген. Именно уже 10 миллион монета хозыр саудода юрупты. Икіті биржеге чыққан бы монета уже. Яни, шынықы проектлен бор, монетасыны чыққарады. Ел давамыды, 2 ел, 3 ел давамыды у монетаны адамлеге сотышке харакет қалады. Қанча дыр центтан, 0.005 центтан, мысал чын сотышы бош дешады. Декен у монеталы бор, шынықы монеталы бор, уман дүния юзыны көрмей обып кетады. Бұ дегені уже фойда қылыман деген адамам юткызан. Чунки 100 долларге, 200 долларге минте, 2000 монета сатып алышады де, у монета хич канча болмайды. Бу компанияны арқасыда уже, нама дейді, рывачданышы бар, арқасыда қатты проекты бар. Ошан чунам, SVP монета хазыр зор темпте рывачданып кеватты. Икіті биржеге уже чықып болды. Бу дегені бізді, Так, саволларни кейин берамиз, чунки мен саволга қараб чалып қолдим. Монета юнолишида ҳам бемалол монетани сотиб олиб, стейкингга қўйсангиз бўлади. Ўзимизнинг S-Wallet кошелёгимизда ҳам стейкинг бор, утга ҳам қўйсангиз бўлади. Яъни монетани сотиб оласиз, монета просто так сизнинг кошелёгингизда турмайди. У кошелёкдаги монетани ҳам стейкингга, яъни ишлашга жўнатсангиз бўлади. Стейкинге бересіз, у нашу спекуляцияны хысабыге, яны ұша торговляны хысабыге, сілеге ғадавой 50%-дан 80%-ге чон таше берады. Уям, ямон маз. Просто так күл түргеннан көрі, іштап түргені яқшы. И өзімізді кабинетімізді, яны харбит өзінің личный кабинеті 4-ті юнарыш бар. Ошы 4-ті юнарыштан ликвидит майнинг юнарышыға SVP-ләні инвестиция қысыйлы болады. Ошы сотвыген SVP-ләрі инвестиция қызелі болады. Инвестиция қанақы болады. Инвестициямыз 50-50 болады. Бұдды, сразу етіп кетемен, ғадавой доход бұдды 140-дан 160%-ге че берады. Бұл жүді зор таклиф. И срок. Срогы 90 күн, 180 күн, 365 күнге бемалол қойсайлы болады. Тартыбы қанақы болады. Тартыбы, яғни, мысал үшін 1000 доллар қоймақ сізді. 1000 доллардан 500 долларыны сілі монетада қоясылы, 500 долларыны USD-де, яғни долларда кіртесілі. И срогы бар өзіні 90 күнге қойсайлы, 90 күлі доходы сізді 25%-ны компания өзіге олады, 75% үліш сілі кетеді. 180 күнге қойдыған болсайлы, 80% фойды сілі, 20% фойды компанияныке. 365 күнге қойдыған болсайлы, 365 күннен 85% сілі, 15%-ы компания өзіге олады. Бұдты қанақа тәртіпті болады. Бойы Форекс юнашты етіп өтмапма. Шамбек-шамбы күні банкле іштемеген ұқсабыге начислене болмайды. Яғни Форексті бір ойды 20-21 күнге начислене кетеді сіледі. Ликвидит майнинг юнашыды именно 90 күнге қойген бұсыйлы, ровно 90 күнге начислене кетеді. 93-чі күн
сле, мы наши койган вкладилане, узилане, шурилеги тешеверады, димрол ячвасиле булада. Брюссаксон кунге койган босиле, ровно брюссаксон кунге начислене булада. Яни, шамбе, якшамбеем, слеге начислене булада. 365 кунге койдиган босиле, бричидан максимальный даромат олесле, 85% фойда станеке, плюс 365 кунге начислене булада. Кеген, инвестиция картваткенде, 2,5% комиссия сбор, ликвидит майнинг юнальшиде, форекс юнальшиде, любой суммаге 5% комиссия сбор. Бу базана комиссия мазмаз, бу именно сле то брокерге етеборгунгичон, бу койваткен, яни инвестициеле, перевод оркали, то есть битта переводтан икинчи адреске борадигендеге узына комиссия сбор. Бунда 2,5%, Форекс маркетте 5%. Ушаниям хисобини оласизлар. Минимальный инвестиция $100 бошланади. $100 $50,000 инвестиция қилсангиз бўлади. $50,000 ортиқини олмайди. Так, бу йўналиш максимальный беряти доход, яъни ҳар кунига начислення кетади 0,4%. Бу дегани бир ойда 30 кунга ровно 12% начисление бўлади. 12% даромадни SVP да беради, монета да беради. Холасангиз у монетани биржада сотишингиз мумкин, бемалол. Сотиб туриб, доллар қилишингиз мумкин. Холасангиз у монетани олиб қўйинг. Чунки монетани биринчи продажага чиқарганда, именно партнёрларнинг ичида сотувга чиқарганда 0,30% дан биз сотиб олдик. 0,30%, то есть долларда. 0,30 центки сотылген бузек, хозыргы кунда монетаны нархы $1.5 уже болды. $1.5 болады. Ин котты бугены бру 8 гечи чықты. Ушанчон, хозырданный момент бу майнинг юнарышыге айны вақты, инвестиция қылыш вақты. Чунки хозырсли монетаны сотвосейлі, 1 елге койсейлі, 1 елден кейн монета, мысал чун, $5 болады мы, $10 болады мы, сіле уже плюс тесты, чунки сіле монетаны $1 кіргізген сіле, бір елден кейін $5 монетейләні кіргізген вкладейләні чықара оғасыле. Бу уже сілеге плюс болады. Кейін даромадыне монетады оласыле. У монетаны холесейлі харой сотып доллар кілейлі, холесейлі опкойлі монетаны. Долгосрочный бизнес бен. Бұны ям қысейлі болады. Так, фармацевтика йоналышын түшінтіремен. Бұл жу үшінші йоналышымыз фармацевтика йоналышы. Яни бұдда бізді медицинский канабис іштап чықарады компания. Бұны, бұ йоналыш алақыды компания қысопланады. Бұ компанияның ішінде яна тортта компаниясы бар. Данны мамет іштап тұрыпты. 11 апрельді очылды инвестиция. Ақырғы инвестиция бұш очылмейді. 11 апрельді очылды. 11 майда құда қаласы бұнарсан йопады. Бұны ям қысқаша чүнтір бұтып кетемін. Так, слайдын тоқылып. Бұл медицинский канабис юналышыды. Так, бұтты ұйлға кәмі деймі. Медицинский канабис юналышыды. Хозырғы күнді CBD сорты іштеп чықарылы отты. Көплі канабис дізі кузы чықып кетерді біз аны келі. Бу унака сила ойлаган сорт эмас, сила ойлаб маза кылган сорт эмас бу. CBD сорты бу технический десе болады, чунки бу умуман кайф бермейдиган сорт, наркотический сорт хисопланмайды. CBD бу CBD-дан компания экстрактын алады, яни масласын алады. Узын экстрактын алады. Хозыргы күндө 3 продукция чыгарылды, масласы чыгарылды. Кейін омега 3 шығарылады и жывательный пластинкалы шығарылады, успокоительный. Бұнарсаны беймолол уже олдынгі ел бошташкен, бұнарсаны, то есть уже савдода бар бұнарса, продукциясы уже чықы болген, чықмаген нарсан таклиф қымеок мысылеге, испытаниядан ұты болген, қазір үйкінді 3-ті теплицеге екілуатты, даромат жүдеем зор. Мен просто слайд топомадым. Даромады жүдейім зор. 2,5 мінден бошлап инвестиция қысейлі болады. 2,5 мін, 5 мін, 7,5 мін, 10 мін. Агер пакетке кіраманды сейлі, онда $25,000 пакетке беймелор кірсейлі болады. 25 мін минимальный пакеті. Бұдты уже акционер болып қоласыны. Компаниясынадан акцияланы сатып омейді.
Agar mayda paketga kiradigan bo'lsangiz, ya'ni bu 2,5 ming, 5 ming dollarga kiradigan bo'lsangiz, unda 2 yildan keyin 2 yil davomida siz u qo'ygan vkladingizga bemalol oyma, to есть yiliga bir marta daromad olasiz. Dividend beradi, yiliga bir marta 90%, 130%, 180% beradi. 2 yil davomida ishlaydi. 2 yildan keyin sizlardan majburan aksiyalarni sotib oladi. Chunki kompaniya mayda aksionerlarni hammasini aksiyasini sotib olib, faqat krupniy aksionerlar bilan ish qiladi. Bu farmatsevtika yo'nalishini juda ham grandiozniy planlari bor. Kelajakda bu juda ham katta summa olib keladi, chunki meditsinskiy kannabis juda ham foydali produkt bo'lgani uchun, ya'ni farmakologiki bu tabiiy toza mahsulot. Farmakologiki ximiya emas. Tabiiy toza mahsulot bo'lgani uchun hozirgi kunda CBD sortini faqat narujniy primeniyaga ishlab chiqarishyapti, ya'ni bu kosmetologiyada ishlatiladigan har xil kremlar, shampun, sovun, ekstraktini hamma narsaga qo'shsa bo'ladi. Aynan bizani kompaniya buni ekstraktini ishlab chiqarib beradi va topshiradi. Bo'ldi. Kompaniya boshqa narsaga aralashmaydi. Faqat produktsiyani yetishtirib, ekstraktini ishlab chiqarib, u ekstraktini o'sha imina определённо o'sha kim olaman desa, ularga topshiradi, ular bemalol o'zini produktsiyasini chiqaradi. Keyinchalik уже yana bitta sorti qo'shiladi, THC degan sorti. U sorti imina og'ir kasalliklarga, ya'ni Parkinson, rak kasalligiga, Alzheimer kasalligiga, yana sudorojniy kasalliklarga, neurologik kasalliklarga imina umuman davosi yo'q kasalliklarga imina o'sha THC sortini ishlab chiqarishadi. Bu ham dorojniy kartamizda bor narsa. Bu lekin 2 yildan keyin, ya'ni 40 oydan keyin yo'nalish ikkinchi sortini 40 oydan keyin qo'shadi. Так, bu Forex yo'nalishi, то есть anaqa yo'nalish edi, farmatsevtika yo'nalishi edi. Так, yana nima yo'nalish qoldi? Так, vivotga keladigan bo'lsak, boya vivotga etib o'tmadim. Forex marketga qo'yiladigan depozitlardan agar narushenie sizning tomonidan bo'ladigan bo'lsa, ro'yxat 12 oyga dobur bo'ladi. Narushenie sizning tomonidan bo'ladigan bo'lsa, 3 oygacha siz depozitni tiya olmaysiz. Ya'ni depozitni 3 oygacha yechish mumkin emas. 3 oydan 6 oygacha -30% komissiyada yechasiz. 7 oydan 9 oygacha -20% komissiya, 10 oydan 12 oygacha -10% komissiya. Ровно 12 oy to'ladi, 13-chi oyga o'tadi, 0 komissiya bilan bemalol pulingizni 24/7 chiqarib ola olasiz bemalol. Mining yo'nalishida imini срок-срогiga yetadi, keyin chiqara olasiz. Ya'ni sizlar mining yo'nalishi 90 kunga qo'ygan bo'lsangiz, u 90 kun u pulni chiqara olasiz. 90 kun sizlarning pulingiz zamorojniy turadi. Ana undan keyin bemalol 90 kundan keyin 0%da chiqarib olasiz. 180 kunga qo'yilgan 180 kun ishlaydi, 180 kun depozit turadi tanasi. 0%da chiqarib olasiz keyin. Уже 365 kunga qo'yilgan bo'lsa, demak 365 kunga начисление bo'ladi. Tugaydi, keyin 2 kundan keyin bemalol dostup bo'ladi. Bemalol shu qilgan pulingizni chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu vivot sredstva to'g'risidagi ma'lumot. Keyin yana bitta ma'lumot aytib o'tmoqchiman. Imina mining yo'nalishida keyin forex yo'nalishida bemalol investitsiyalarni kirgizish ham, chiqarish ham problema emas. Kirgizish agar sizlar через o'zingizning kartochkangiz orqali qilmoqchi qiladigan unaqada bo'lsa bemalol qilsangiz bo'ladi, lekin 9% komissiyasi bor. Sizlarning akkauntingizga yetib kelgancha u 9% потеря degan, любой summaga 9% komissiyasi bor. Keyin yana bitta yo'li bor, Binance orqali. Binance bu kripto rynok, kriptovalyuta birjasi. Ana o'sha birjadan USDT sotib olsangiz bo'ladi. USDT bu bizani dollarimizni valyuta birligi, то есть monetadagi pul birligi. USDT da ham kiritsangiz bo'ladi, unda 2%dan 3%gacha aslida komissiya bo'ladi. Keyin yana bitta zo'r varianti bor, o'zbekligiga juda to'g'ri keladigan varianti, u внутренний перевод orqali bemalol
көзелі болады. Внутренний период қанақы болады. Мысал үшін кімдір қатты депозит қойған, қар ой дивидендті ечәді. Кімдір пүл қоймақшы, о адамге пүл керей. Ана үшінақы случайлады, бізді внутренний перевод бар. Именно ечмақшы болған адам, керей болған адам өткізі береді, о адам беміріл қаласы қолеге береді, нақт қаласы картчикасы өткізі береді. Онда фойыз йоқ. Именно бізге тегіштей нәрсе ол. Чүнкі қазір данный момент бізді внутренний перевод білен шетавамыз. Агар жақатты сумма боладыған болса, онда уже бинанс арқалы пүл қырғызамыз. Кыргызышам, чыкарышам етілді, уже еті болдым. Кыргызыштайым, чыкарыштайым проблема болмайды. Харой чыкары беріштайым, узымыз, карашамыз, оргитамыз қамасыны. Агер қанақадыр сауал елі болса, беймін ол кейін мұрочет қырысылы. Так, кейін IPO юналышы бар. IPO юналышыны слайды юға кен бұдды. Так, IPO юналышымыз бар. IPO юналышты. Бұл акция облигацияланы биржасы қысопланады IPO. Сілі беймарол өтке 500 долларда минималды инвестиция қабыл қылады, 250 мин доллар кече. Беймарол өттен пұл көсері болады, өттен 5% комиссиясы бар. Любой бізан направление, это фақат инвестиция қыртылады, и ой-мой беймарол дарыматыйлен өсері болады. IPO білен медицина еналышы бізді квартальны берады. Медицина бір елді бір мәтті, қазіртке күнді бір елді бір мәтті берады планаштырылген. 2 елден кеген, уже стабильный ішке шығогеннен кейін, хар 6 ойды дивизентіні оламыз. Бұл фармацевтика еналышыды. IPO еналышыды хар 3 ойды. Яғни хар 3 ойды сілі инвестиция кірцелі болады. Қазір данный момент бұй оппық. Икінші пул уже оппылды. Бірінші пул бізді декабрды болғаныды. Декабр, январ, февраль. Мартта уже адамлы пулыны алды. Мартта очылды. Икінші пулы өттен уже хамма инвестиция қы болды. Қазір оппық. Енді 3 ойдан кейін очылады. 3 ойдан кейін беймірол инвестиция кірцелі болады. Өттен квартальды жүді яқшы берады. Өтті алдыңге квартылды 31% чықты. Годовой 75%-дан то 300%-гече беймарол прибыль чыгады. Өттен беймарол инвестиция қысыны болады. Яғни төртті юналышам жүдейм зор доход берадеген юналышлы. Хамасын отчеты бар. Компания жүдейм хама білен прозрачны ішлейді. Компанияны бекітті деген чеш нәксасы йоқ. Сайт кем, сайтты ұзыдан кіріпсілі беймарол история торгуфу королесілі. Яғни компания ұзыны хар бір қуаттен сделкаларыны, хар бір қуаттен савдосыны отчетіні қоп қойады, отчы ғойдың қоп қойады. Агер компания, қанақадыр сілі қорқа деген компания болы деген болса, сілі икелем өткен компания болы деген болса, компания бұ дәрежеді прозрачны іштен асты. Компания бер арды, определенный суманы қой арды, 500 доллардан вклад еғылады, хар күнеге 1%-а оластадырды, фиксированный суманы қой арды, хамадан күлі еғарды, шығылан бір елді көкарме қочарды. Ошан үшін компанияге салыштырышыйлы үшін кетіп аман. Күніге 1% бүджетті қатты фойыз. Күніге 1% тәкліп қаткен компанияны білейлі кей бұл лахатрон болады. Чүнкі күніге 1% сіліге саудаудан ұнақы түшім-түшмейді. Бізді, именно мәні мәші ман кіргенімдегі статистикады, мәні ұжып мәні бір елі болады яқынды, қалы бір мәттеям күніге 1% болмайы. Ей максимальный даромат 0,97 болған. Бір мәтті. Бір мәтті 0,97 берген. Болды. Бошқы бұнақы ең қаттасы 87 болшы мүмкін, 90 болшы мүмкін, 94 болшы мүмкін. Лекен күніге 1% халы, маңы тәжірибемді халы күніге 1% алға болмаген. Ошан үшін реальный ро фойда болса, онда қарасейлі болады. Инвестиционный надежный компаниялы бар, лекен жүдейім кем. Айнан шу нарсаны сілі фарқыла білішілі керек. Қайсы бірі надежный, қайсы бірі не надежный. Оша нарсаны фарқыла шілі үчін бірінші қарейдіген нарсайлы процентеге қарейлі. Нечі күн, нечі фойыздан бер ватты сіліге. Оша нарсасыге қарейлі. Кеген қарейдіген жойылы компанияны юридический томонлама текшерейлі. Өзілен ақылыйлы етмесі, бірінші қарейдіген нәрселі, любой бір сайт ашыладымы, бір компания ашыладымы, обязательно уставной капиталы бөліш керек. Уставной капитал бұл бітті ұжы плюс. Кеген, оны ройхаттан өткен жойы. Аншорный зонам, или офшорный зонам, ұшаны көрішілі керек. Агер офшорный зонадан өтті деген болса, ұ нейтральный зонық соқланады, өтті проверка
кем болады, почти болмайды проверка. И уле налогтан қочкені үшін офшорный зонадан өтады. Чүнкі отта налог жүдейм кем болады, тешір уле онақа болмайды. Чүнкі нейтральный зонаге хич ким жауап бермейді. Офшорный зонада боладыган болса, онда уже действительно бізді мана шаһарда қанақа налог күчлі, бізді хамме тексеру, ана өзіміздан қияс қылайық, именно тем более бұл Лондондан өткен, юрисдикция үшін бұл жүдейм серьезный юрисдикция. Ошан үшін обязательно бұл компания өз уақытында налогын тапшырады, отчеттарын ем тапшырады. Ошан үшін сайтты өзіге кірсейлі активный түрген язуыны көресілі. Agar u aktiv bo'lmaganda, qizil yozuv bo'lganda, unda bilsangiz bo'lardi, kompaniya atchot topshirmayapti. O'sha joylariga alohida e'tibor berishingizni so'rab qolardim. Именно birinchi qaraydigan joy shu. Sizlarga misol uchun marketingga qaramanglar, necha pul berishiga qaramanglar, qancha pul chiqaryapsizlar, qancha pul ko'paytiryapsizlar, u narsaga qaramanglar. Mayli kam bersin, zato длительно берсін. Майлы кем берсін, зато пассивный доход бізі хар ой олейдік. Надежный компания болсын. Хамамызан қойген инвестициямызды ұзымыз қойген мақсат чәлі қылып чықар олейдік. Мысал үшін, хаман ұзыны определенный сумма анақасы болады. Границасы болады. Мысал үшін, кімдір 500 доллар қойып, 10 000 доллар чықар олмақшыдыр. Ана ұшы мақсатки етіш үшін, еллер дауамыды вақт керей болады. То есть, 1-2 айда, 1 елде 500 плюс 10 000 болып қалмайды. Онаққа тәкліф қыладыған адамлығы обязательно жоқ дейді, чүнкі ол чистый лохотрон болады. Так, хаммаге жауап, то есть, презентацияны өттім. Кімді нема сауал болса, енді қайсы тәкліф бойынша сауал еді болса, бемарал жазыйды. Так, сіз тәкліф қылған адам кім? Так, кімді нема сауал бар? Енді сауалге бемарал жауап беремін. Qanaqadir savolingiz bo'lsa, yo qanaqadir taklifingiz bo'lsa, yo tushunmagan joyingiz bo'lsa, bemalol so'ranglar. Bemalol sizlar bilan savol-javob qilamiz. Так, Isroil parallelna investitsiya qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi, albatta. To'rtta yo'nalishga bemalol investitsiya qilsangiz bo'ladi. Danni moment to'rtta yo'nalish ishlayapti. Так, рахмат, Наджот Бейгас, рахмат. Запись вот. Надеюсь, вот запись. Олеся, про запись ок мог, так. Сызбен қандай болансақ болады. Группаляды обязательно болады. Бемарон группаляге. Или сызды кемдір тәкліф қыған болушы мүмкін. Оша тәкліф қыған адамыз білен бемарон гәпләсіз болады. Суточный доход деп келады. Анонима. Суточный доход бұл именно біздегі суткіде фақат начисление 2-те йонарышты болады. Форекс маркет йонарышты суточный доход түшады. Яғни, қар күні суточный доход түшады, бір елді бір мәтті еғілген пүлі вывод қысыз болады. Тойыз, қар күні вывод ек бізді. Тойыз, бір айды бір мәтті. Бір айды бір мәтті беймінен вывод қысыз болады. Күндәлі күнді еғілады, 20 күнге форуксионалышты, 20-21 күнге начислене болады. Оша кірген число из күні, мысал үшін, бүгін 18 болса, алдыңғы ой 18-ді кірген болсыз, бұ ой 18-ді беймалол үйгілген пуларызды Форекс маркеттен дароматызды ечілсіз болады. И майнинг йоналыштен құдышынақта. Майнинг йоналыштен прям 30 күн мі, 30 күн еначістене болады, бір ойда бір матта бұл өткісейлі болады, беймалол. Именно суточный доход ұшанге отчеты келеді, ботке келеді отчеты. Чүнкі ботты бізі ботке ұлап қоямыз, телеграм ботке, хадып бізі кірмейміз анақаге. Ботки улеп койамыз, боттан беймарол курсейлі болады. Ойли, дарамат илан курсейлі болады. Суточный доход, отчеты келады ботки. И қанчы пул ішлегенін курсейлі болады. Депозит илан беймарол курсейлі болады. И балансилеге түшкен пулі беймарол курсейлі болады. Так. Так, яна кімді нема савал бар? Офшорный зона чүнкі. Офшорный зона, бұл нейтральный зона қысапланады. Яғни, островтан өткен болса, ройқаттан островты, өзілі білесі, остров бұл шахармаз. Бізді де түшінтіра деген болса, Ташкент шахар, Ташкент вилайет.
именно бізді дейін остров ек, остров суды нейтральный зонылы, онықы коптаналық толамейді, и олы чет болгені үшін, чет жойлада онықы текшіру қатты болмейді, күшке текшіру болмейді. Ушан шынан коплі инвестиционный проектланы копы анықыдан ұтады, офшорный зонадан ұтады. Офисімізден адресі Ташкенді, кім-кім арқалы шыққан болса, бемалол спонсор ілігі осыйлы болады, или группадан шыққан болсыйлы, группаге осыйлы, личкасын топып, бізі адресі тәші барамыз. Бізі Экобазар атрафыдамыз, Лимонарияда жөрешкеніміз. Так. Квартальный доход бір ойге нечі фойз дивиденд берішады. Это будет кандидат 50-75-300. Квартальный, алдынге кварталге 31% чықты. Бу кварталге енді корамыз. Поживем, увидим, дейді. Алдынге кварталда, лекен 31% алды адамлы. Офисымыз бар Ташкенде. Так, рахмат, Миркомил билан бірігамісіз, ёки алоқадамыз. Миркомил деген болан танымаймын, чүнкі Ташкенде бу сенсор систем компаниясыны, то есть S-Group компаниясыны партнерлары жүдеем көп. Бізі биттемасымыз, и бізі ақырғы болмаймыз. Шынақы. Кімді нема савал бар? Агер савал хаммады түгеген болса, ман түгетемін презентацияны. Презентацияны записи бар, беймарал курс елі болады. И кеген біз хар хафты, бізді де презентация болады. Кеме вақты болса, беймарал хар хафты кіршейлі мүмкін. Өз елі үшін іштіп көрейлі, компанияны органып шықейлі. Компания өзімі фікірім еті деген болса, ман компанияге кіргенімді, компанияны, то есть ман компанияны жүдеем, нема дейді, өзім тасауыр кіргенімдінен артық зор компания екен, чүнкі бұнақы компанияда, бұнақы инфонет барлығыны мен білмеген мен тұрысы. Лекен жүдейім қол ердім, именно трейдинг өзім қылышым мен, биржеліде сауда қылышы жүдейім қол ердім. Чүнкі қазіргі күнде ең актуальный проект бұл биржа сауқасы болды. Именно биржеде, хама пұл қазір биржеде айналып отты. Биржеде максимальный дарамат осыйлы болады. Лекен алданып қолыш керек мәз. Шан үшін бұл фонд именно сіләнен хавсілігінің тәмелігінің хам, өзінің хавсіздігінің тәмелігін қалды, іш қалады. Фондты жүдейім вундур кенлі отырады. Бұл проекттен яраткен адам, мысал үшін, адди адам мәз, жүдейім ақылы адам, IT-гені адам, үшін үшін, успешный адам арқасына әргешсейлі, успешный боласына. Үшін үшін, бұл компанияның арқасына әргешсейлі, әптеге кәм болмейсіздер. Чүнкі бізді мән шүппайт кечі, 10 ой кечіде кәм болмадық. Өзімізді, мән лічіне өзімі анақам. Советім сіліге. Компанияның дизайны яңгеланды, зор. Үшін үшін. Так, бір кварталда 5000 инвестиция қылымген болса, 30... Йоқ, 5000-ге 30% $30 болмайды көм? Бұл дегені 3 ойда $1550. Так, $5000 бүлге 30% береген болса, бұл $1500 болады. $1500. $1500 сіз 3 ойге бөлі орасыз. Бұ дегені $5000 пүлге әр ой $500-дан оласыз дегені. Именно IPO-де. Агер бұ еңалышы, мысал үшін, майнинге қой деген бұлсыз, майнинде 12% береді. $5000-ге $5000 12% береді. Бұ $600. Майнинде. $5000-ге $600 оласыз. $600, лекен долларды бермейді, шәне мұсабына олейді, монетады береді, монета пұл бірлігіді береді. Агер монеты елі арзан болса, оны сатыш невыгыдны болады, естественно, $600 или $400 болып қолышы әмін көп.
монета ошганда оша 600 долларли монета эле 12% 700 доллар бўлиши ҳам мумкин. У монетани пул-бирлигига қарайди. Ҳаммага раҳмат қаттоқон, ҳеч кимда савол бўлмаса, мен презентацияни тугатаман, почти 1 соат бўлди. Ҳаммага хайрли кеч. Роза Рамазон ойини яхши ўтказиб олинглар. Ҳаммага сабр тилайман, ҳаммага омад.